Нур-Султан Ябыл есімі қазақ еліне ғана емес, бүкіл дүние жүзіне белгілі. 28 жыл бойы қазақ жерінің елінің дамы өркендеуіне, бірден бір күш салған азаматтың істегенісі қашанда құрметке лайықты. Қазақтың қазақ болып қалыптасып, бейбіт өмірді сүруіне күш салған ердің құрметіне орай, қазіргі елбасымыз Қасым Жомарт Тоқаевтың жариялаған жарлығы барша қазақ еліне аян. Есімхан алаңында елордамызға Нур-Султан атауын беруіне орай, эстрада әншілерінің қатысуымен ұйымдастырылған «Астанамыз Нур-Султан» ән шеруі өтті. Оған елімізге танымал Ернар Айдар, Жігіттер квартеті, одан өзге облыс аумағындағы әнші жастар арнайы келіп өнерлерін көрсетті. Түркістан халқы 14 наурыз бен 23 наурыз аралығында ұлыстың ұлы күні наурыз мерекесін тойлады. Түркістан қаласы мен аудан қалаларда наурыз мерекесіне арналған үлкен ауқымды шаралар ұйымдастырылған болатын. Міне 23 наурыз күні еліміздің президенті Қасым Жомарт Тоқаев өзінің алғашқы сапарын Түркістан қаласынан бастады. Бұл деген сөз Түркістан қаласына деген үлкен құрмет деп білеміз. Міне енді еліміздің президенті наурыз мерекесінің қарсаңында Астананы Нұр-Сұлтан деп атау туралы жарлыққа қол қойған болатын. Міне бүгін Түркістан қаласында Есімхан алаңында Астанаға Нұр-Сұлтан атауының беруіне құрметіне арналған үлкен мерекелік концерт өтіп жатыр. Әрине әлі де оқысып Қазақстан үшін көп тірлік істейді деп ойлаймын. Нұр Отанның бастығы, мен Нұр Отанның мүшесі есесін деп айтамын. Жасым 80-ге келсе де Нұр Отанның мүшесімін. Осы қалада Қазақстанның барлық болған жатқан нәрсесін өзімнің жасымдағы адамдардың ортасында енді кең көлемде айтып жүремін. Сонымен қатар Түркістандағы Арбат алаңына Нұр-Сұлтан атауының берілуі де бұл күнде аталып өтілді. Ерекше күннің ерекше әсеріне куә болған қала тұрғындары қуаныштарын жасыра алмады. Әлемдегі ірі қалалардың бірі болып есептелінді. Мысал үшін солардан бірі Дубай, Гонконг болса, Астана қаласы солардың қатарында үшінші Астана қаласы болып бой көтерді, халықаралық брендке айланды. Оның барлығы елбасымыздың тек сөзбен емес, ісімен іс арқылы көрсетіп берді. Біз әрине Астана қаласының Нұр-Сұлтан деп аталуына әбден дұрыс деп ойлаймыз да, қолдаймыз да. Барлық уақытта мына Қазақстанымыз гүлдене берсін. Мына Түркістанның әйелдері атынан, зейнеткерлер, аналар атынан мен барлығымыз бірдей қолдаймыз Нұр-Сұлтан болуын. Сондай ақ елімізге белгілі эстрада әншілері арнайы келген кеште дарын сыйлығының лауреаттары Жігіттер квартеті қала тұрғындарына керемет көңіл күй сыйлады. Бүкіл парламент солай шешім қабылдаған екен, біз енді разымыз, өйткені бүкіл халықаралық көптеген мемлекетті алсаңыздар да сөз өзінің бір текті лидер дейді ғой, лидер ұлттық лидердің атынан қойып атқан мемлекеттер бар, сондықтан бұл таңғаларлық нәрсе емес. Астанамыздың Нұр-Сұлтан деп аталуына қарсы емес біз деген әншілер өз ойларынмен де бөлісіп, түркістандықтарға жылы лебіздерін де білдірді. Тек жігіттер ғана емес, барша қазақ елі бұл шешімді қолдайды дегенде ойларын да жеткізді. Енді ел қамындағы елбасының ағаларымыз осында үлкен жалпы шешімге келгеннен кейін бұл кісілер үлкен болашақты ойлап, жалпы солай осындай шешім келіп жатыр. Қалай айтсақ болады, біз қолдаймыз, өз басым қолдаймын. Жалпы бір керемет нәрседі ойлаймыз, Құдай қаласа жалпы кезінде Астана Ақмола қаласының өзгертуінде 2008 жылдары Астана қаласы өзгертеміз дегенде не бір жәндегідей біраз адамдар таң қалысып, бұл қалай болады, бұл қалай болады дегенде замандар болған. Сол кезде Аллаға шүкір Астанаға өзгертіп, мінекей үйреністі кетті. 5-10 жылдан кейін бұл атқа да үйренеміз, өйткені
жаңа айдар айтып отты ғой, кезінде мысалы Джордж Вашингтон, иә, Американың ең үлкен қаласы Джордж Вашингтон, мысалы үшін қазір сол президенттің елін атымен аталады. Мысалы үшін кезіндегі, мысалы үшін Ленинград болсын, Калининград болсын, кәдімгі, мысалы үшін Сталинград, небір есімдер сол көсемдердің жалпы аттарымен қалып кеткен де. Сол айтпақшы, Нұрсұлтан атауды Құдай қаласа осы қазақтың жүрегіне неге қоймасқа, небір мысалы үшін біз танымайтын, жалпы тарихта бар шығар, бірақ небір біз танымайтын бір көсемдердің аттары көшелерімізде тұрды, біз танымаймыз кім екен, бірақ орысша біреу бірнесе. Ал осында елімізге жалпы осыны тәуелсіздіктен бері Қазақстан жұртына еңбегі сіңген елбасымыздың атын қоюға мен ешқандай қарсы емеспін, қолдаймын өз басым. Елбасымыздың есімін астанамызға берген бұл өте үлкен мәртебе деген жігіттерге тосыннан сұрақ та қойып көрдік. Үйлеріңізде үлкен той болып, ұлды болып жатсаңыздар Нұрсұлтан деп атар едіңіздер деген болатынбыз. Ал жігіттердің жауабы дайын болды. Неге қоймасқа? Қояр едім. Неге қоймасқа? Осы күнге жалпы ондай аттар қойылып келді ғой. Аллаға шүкір, ол жаман ат емес, Сұлтан, Нұрлы Сұлтан, керемет есім. Бұл күнде облысымызға белгілі ел ағалары да сөз алып, өз ойларын да ортаға салды. Ал жігіттердің ізін суытпай шыққан Ернар Айдар қала халқына керемет көңіл күй сыйлап, естелікке суретке де түсті. Екеумізде бір жүрек, жолы бөлек жатқан аяқ, көздеріңе маржан ошақ, тағдырдың таққан аяқ, жаныма батқан аяқ. Бірге! Есігін жақ, өткен күндердің, көктен күндердің, менді қиял екі жүрек бір болса деп тұрды санада. Дауылда қалып, жауында тұрып, мұнда саққа түс. Екі жағада таға бір ғана маған қарама, мені сен аяп қатардан қалма, жолды қайырып менді қиял екі жүрек бір болса деп тұрды санада. Дауылда қалып жауында тұрып, мұнда сапқа түспей күн кешпей, екі жағада таға бір ғана маған қарама. Екеумізде бір жүрек, жолы бөлек жатқан аяқ, көздеріңе маржан моншақ, тағдырдың таққан аяқ, жаныңа батқан аяқ. Есігін жақ, өткен күндердің, көктем күндердің. Я, Нұрсұлтанның есімін елордамызға беруге ешкімнің қарсы емес екенін байқадық. Шынында бұл есім астанамызға берілуге қашанда лайықты. Ал 18:00-де басталған ән жүру кеш батқанға дейін өз жалғасын тапты. Жақсы көрем дәл осындай қалпыңмен, ғашықпын ау күлгіңе де әр күлген, сенен басқа жанға қарай алмаймын. Сырдың аптаса да алтынмен, сенен басқа жанға қарай алмаймын. Мені сырдың аптаса да алтынмен. Фонариктерімізді жағайықшы барлығымыз, Түркістан. Соткаларымыз, атшақтарлар, барлығымыз фонарик жағап, қолдарымызды көтереміз кәнеге. Сол жақтағылар, сол жақтағылар, барлығымыз. Оң жақтағылар. Жоқ жан шығармын бәлкім мен, сұлулықты әлі.
жақсы көрем дәл